Қайырдан ұмат көрмейдер, дәл қазір біз Елордада орналасқан мейрамханалардың біріндеміз. Мәселен, мінекей дәл осы жерде біздің кейіпкеріміз жұмыс істейді. Бұл жерге өту үшін, кіру үшін, мінекей осындай арнайы асханалық киімдерді кию қажет. Олай болса танысайық, кеттік. Сәлем. Махиндра Нат, бас аспас, Үндістан азамата, жасы 45-те, 5 баласы бар. Махиндра Мырза, дәл қазір не әзірлейміз? Чикен тика, масала, нан, үнді сорпасы, кабаб және... Самосаны дайындаймыз. Үнді тағамының 5 түрін дайындайсыз. Қасыңыздағы көмекшіңізбен таныстырып өтсеңіз. Иә, бұл жан бол. Маған көмектесіп тұрады. Өте мықты жігіт. Үнді асханасының мәзірі ашы және тәтті болып келетіні белгілі. Сондықтан ас бөлменің ерекше хош иісі бірден байқалады. Палауды жасау үшін табаға май құйып, арнайы комин дәмдеу үшін қосамын. Алдын ала суға пісірілген күрішті табаға салып қойғаннан кейін, бірден көкөністерді саламын. Оның ішінде сәбіз, брокколи, пияз бен фасоль бар. Міндет түрде үнді дәмдеуіштерін бірнеше түрін қосамыз. Міне, бірінші тағамымыз дайын болды. Махиндра Мырза, жұмысыңызды жылдам атқарады екенсіз. Осы саладағы жалпы еңбек өтіліңіз қанша? Мен 29 жылдан астам уақыт аспаз болып жұмыс істеймін. Ресей, Литва, Латвия, Финляндия мен Германия секілді елдерде тәжірибе жинап, оларды үнді асханасымен таныстырдым. Ал Қазақстанға алғаш рет келіп отырмын. Нақтырақ айтсақ, 3 ай бұрын Астанаға табан тіредім. Міне, чикен тика масалада дайын болып қалды. Кейіпкеріміздің жылдам ас дайындағандығынан 5 түрлі тағам 10 минуттың ішінде әзір болды. Бұл әрине 29 жылдық еңбектің жемісі. Өте кішіп келді. Жақсы адам өте бір сөзімен айтқанда. Мен бірінші рет бұнда кісімен жұмыс істеп отырмын, үнді несінде. Бір еш жаман жерім не істеп қалған жоқпын. Сыпайы, бір сөзімен сыпайы. Махиндра Нат осы уақытқа дейін өз елінде 5 ресторан ашып, әлемнің тең жартысына саяхаттап үнді асханасымен таныстырған. Әйелі мен 5 баласы әзірге Қазақстанға келмепті. Қазір олар Үндістанның Калькутта қаласында тұрады. Литваға барған кезде отбасымызбен бірге қоныс аударғанбыз. Қыс уақыты еді. Әйелім салқын ауа-райына шыдамады. Көп ұзамай туған елге қайтты. Бұл жерге де дәл сондай себеппен келе алмады. Оңтүстік елдердің адамдарына шынымен де бұл оңайға соқпайды. Көп ұзамай өзімде барып қаламын. Кейіпкеріміз ресторан бизнесі туралы 17 жасынан бастап армандаған екен. Арманның орындалуы үшін көп еңбектенген ол, бірнеше жылдан кейін әлем бойынша мейрамхана желісін құрды. Қазір ондаған ресторанның иесі болса да, аспаздық қызметті қоса атқарады. Бұл арқылы мен үнді мәдениетін насихаттап, басқа мемлекеттердің халқын танимын. Қазақ елімен де солай танысып жатырмын, дейді ол.